мына менің немерем жанерке деген 6 оқиды. Осы былтыр осы қыздың мына сол оң жақ көзі ауырды. Осы көзі ауырды. Көзі іріңдеп кетті, көзі кішілеп кетті. Одан кейін мына көзінің астына тура астына қап-қатты бірден ақ өсе бастады. Сөйтіп Шымкентке келді. Шымкентте келді, бұған дазын шеріп берді, қапай кетті. Бірақ ол қапай көмектеспеді, көзі іріңдей берді. Мына астындағысын көрсетеді, астындағысын айтып ештеңе істей алмаймыз. Алматыға операция жасатасыз деді. Жүрек ешқандай аппарат жоқ ондай деді. Мен как раз оны осы қыстық каникул аппаратын болып жиналған едім, бірақ оғымға дейін мына бальзам кездесіп қалды. Бальзамды алдым да өзім алдымда қазір көзіне екеуінді кезек-кезек келіп кетті ғой, беталин деген капотетті даже судьбен араластырмаған. Таңертең кешкі капотет болды, бір капотет екі көзінен. Сөйтіп астындағысын сүрттім кәдімгі. Батымен алдым да екі уақыт сүрттем. Бірінші келіп кетті, одан кейін витаминмен. Содан екі аптадай болды режимім, көзі ірің шықты. Өзімнен басқа бүйтіп кішілеп кеткен еді.